Таза орман акциясы аясында солтүстік қазақстандық колледж студенттері бір тоннадан астам қоқыс жинады. Орманды тазарту жұмыстарына облыс орталығының арнайы орталық оқу орындарынан барлығы 100-ден астам адам қатысты. Таза орман акциясы дәстүрлі түрде өткізіледі. Бұл жолы Петропавлдағы Мещан орманын қоқыстан тазартуға 129 жас ниет білдірген. Ұйымдастырушылар табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасы және жастар мәслихаты. Солтүстік Қазақстан облысы аумағының 5% орман алқабы алып жатыр. Олардың барлығы учаскелерге бөлінген. Қауіпсіздігіне орман инспекторлары жауап береді. Әрқайсысына 3-3,5 мың гектарға дейін орман алқабы бекітілген. Население отдыхающие. Табиғат аясына шығып демалыстан кейін қалдықтарын тастайтындар бар. Ауылдың кей тұрғындары да қоқысты полигонға апарғысы келмейді. Жолда орманға тастап кетеді. Ал орманшының олардың бәрін қадағалауға мұршасы жоқ. Таза орман акциясында колледж студенттері барынша белсенділік танытты. Олар қоқыс жинаудан өзара жарысқа түсті. Мы с ребятами решили. Балалармен Мещан орманын тазарту үшін акцияға баруды шештік. Бұл өте жақсы бастама. Ормандарымызды тазарту керек. Бұл біздің байлығымыз ғой. Чистим лес. Біз қоқыс аз болсын деп орманды тазалаймыз. Қалдықтардың көбі негізінен пластик, резеңке дөңгелектер. 2 сағат ішінде студенттер орманнан 1 тонна 273 келі қоқыс шығарды. Нәтижесінде темір жол көлігі солтүстік Қазақстан кәсіптік педагогикалық және гуманитарлық техникалық колледждерінің командалары жеңімпаз атанып, дипломдар және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Нұрсұлтан Тілектесов, Аяулым Жолмұханова, Анастасия Драняк, жаңалықтар қызметі.